Мынау Рамазан айы соңғы күні, айттың алдында біздер арнайы сіздерді құттықтап, мынау көптен бері армандаған армандарыңызға ортақ болып қайтайық деген мақсатта Атыраудан келіп отырмыз. Мынау бүгін арнайы осы халықтың жинаған қаражатына осы жерден сіздерге пәтер беріліп отыр. Соны қазір табыс ететін боламыз. Барша атсалысқан адамдарға Алла разы болсын дейміз. Осы үйде өркендеп өсіп, жақсы қуанышта балаларыңызбен ойнап күліп жүре берулеріңізді нәсіп етсін дейміз. Мына кілтін келіңіз. Мынау кілтін енді ал бисмиллахи рахмани рахим. Ал құтты болсын үйлеріміз. Осы үйде балалар өсіп өніп, елін, жерін, тілін сүйетін азаматтар шыға беруін Алла нәсіп етсін дейміз. Ал бисмилля. Үй беріп жатырғандарыңызға мың да бір рахметімді айтамын сіздерге. Алла разы болсын. Көмектесіп жатырған халқыма көп-көп рахметімді айтамын. Қуаныштымыз бәріміз. Осы қуанышымды бөлісіп жатырған халқыма, бәріңізге, осы ағайын, тума, туыс, бәріңізге көп-көп алғысым шексіз тек. Қайырымдылық шаңырақ қорына рахметімді айтамын көп-көп. Алла разы болсын, сіздерге де рахмет көп. Тек аманшылықта болыңдар бәрің де. Қуаныштымын. Мына сенбей, сенбей үй алып отырғаныма. Рахмет.